Жақында Алматы қаласы Алатау ауданының әкімі Мәнізоров Бағдат Сайланбайұлының тұрғындармен есептік кездесуі өтті. Жиын барысында үстіміздегі жылы ауданда атқарылған жұмыстарға қорытынды жасалып, биылғы жоспарлар талқыланды. Аудан әкімі Бағдат Мәнізоров Алатау ауданы үшін өткен жылдың табысты болғанын және биылғы жылдың сәтті басталғанын тілге тиек етті. Жиынға келген тұрғындарды универсиаданың сәтті өтуімен құттықтады. Аудан басшысы қоғамда қызу талқыға түскен тұрғындарды тіркеу мәселесіне тоқталды. Тіркеу біріншіден біздің тұрғындар үшін қажет. Мысалы, Шығыс Қазақстанда, Шымкентте, Жамбылда осыдан 4-5 жыл бұрын пропискада шыққан, осы Алатауда квартира жалдап тұрады, осында базарларда жұмыс жасайды, тағы бір жерде жұмыс жасайды. Не облыста пропискада жоқ, не Алматыда пропискада жоқ. Біріншіден бұл тұрғынның өзі үшін зиян. Өйткені әлеуметтік тұрғын ретінде әлеуметтік көмегін ала алмайды. Тұрғын ретінде квартираға басқаға кезекке тұра алмайды. Ауданда салық түсімі 2016 жылдың қорытындысына сәйкес мемлекеттік түсімдер Алатау ауданына берілген жоспар 111%-ға орындалды. Атап айтқанда мемлекеттік қазынаға 22 миллиард 486 миллион теңге түсті. Әкімнен кейін сөз алған Алатау аудандық төтенше жағдайлар бөлімі басшысы Нариман Байдосұлы тұрғындарға өрттің тілсіз жау екендігін түсіндіріп, бұл мәселеде салғырттық танытпау керектігін айтты. Төтенше жағдайлар бөлімі басшысының айтуынша, аудан тұрғындарын газдан улану және өрт қаупінен сақтау шаралары жүргізілген. Бүгінде жеке тұрғын үй иелерінен газбен улану бойынша көп шағымдар түсіп жатады. Соған байланысты осы жылы аудан тұрғындары арасында газбен улану және өрт қаупі туралы түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Халыққа тілсіз жаулардан сақтанудың ережелері жазылған буклеттер, түсіндірме қағаздарын таратты. Ауданда жол құрылысы мәселесі ауыз судан кейінгі ушығып тұрған түйткілді шаруа екендігі белгілі. Осы сала бойынша біршама жұмыстардың атқарылғандығын тұрғындар аудан әкімінің өз аузынан естіді. Жол құрылысына қатысы бар мамандар өткен жылы ауданда 2,8 шақырым тас жол төселгендігін мәлімдеді. Сондай-ақ жиында әлеуметтік саланың мамандары да есеп берді. Тұрмыс жағдайы төмен азаматтарға әлеуметтік көмек беріледі. Біздің ауданда 700-ге жуық семья сондай көмектерін алады жыл сайын. Ал былтырғы жылы 18 жасқа дейінгі балаларға арналған жәрдемақы бар, оның тұрмысы төмен отбасылар алады. Бізде былтырғы жылы 585 бала сондай жәрдемақы алды. Өткен жылы республика көлемінде қайранерлер, қаһарман ардагерлер деген фестиваль байқау өткен еді. Осы байқауда Алатау ауданының ардагерлері Алматы қаласы бойынша жеңімпаз атанды. Кездесу соңында аудан әкімі әр саланың басшыларына биылғы жоспардың орындалуын жіті бақылауды тапсырды. Сонымен қатар тұрғындарды мазалаған сұрақтарға жауап берді.